Ана, сен бақыттасың жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едің ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байрағы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер, құба талдан иілген бесігімді. Армысыңдар аяулы аналар, барлығымыз асыға күткен көктемнің алғашқы күндерімен бірге 8 наурыз халықаралық әйелдер күні келіп жетті. Бұл бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербеткен жанды нәзік қыздар қауымның төл мерекесі. Сенен өскен балалар, батырлар мен даналар, құттықтаймын мейраммен құрметті жан аналар. Ана десе шешек ашып жанары, өмірімнің бастау алар ажары. Ана деген тіршілікке пана болып, әр үйде жұлдыз болып жанады. Барша ана құтты болсын мерекеміз, әрқашан ана секілді берекеміз. Ақтысақты асыл анам, сонда біз кісілікке теңесеміз. Анасыздар, әр үйге панасыздар, бала десе от болып жанасыздар. Сәтті басып ұрпағын мерей тасып, қыз күлкісін сусын қып қанасыздар. Анасыздар ақ едір жайықсыздар, сүйе алмайды өтіне қайықсыздар. Мыстататын жүректе от лаулататын, әр үйдің күні кесе лайықсыздар. Өр десекте сіздерді лайықсыздар, төр десекте сіздерді лайықсыздар, ер десекте сіздерді лайықсыздар, зор десекте сіздерді лайықсыздар. Анасыздар, кең байтақ даласыздар, жан жайсан жеңімпаз данасыздар, көлеңке жоқ көңілімде, құлауы жоқ бір ерген жау қазыл баласыздар. Сіздер күнсіз аспанда жарқыраған, сіздер өтен таусыз сарқыраған, сіздер ана, сіздер жар, сіздер қыздар, сіздер жаңбыр ақ нөсер сарқыраған.